Естеріңізде болса, өткен аптада Түркістан облыстық қоғамдық даму басқармасының ұйымдастыруымен ХКТУ кітапханасының мәжіліс залында облыстағы ақпараттық түсіндіру топ мүшелерінің біліктілігін көтеру мақсатында семинар-тренинг өткізілді. Іс-шараның мақсаты еліміздегі діни тұрақтылықты қамтамасыз ету, мемлекеттің зайырлы қағидаларын нығайту, деструктивті діни ұғымдардың алдын алу, әсіресе интернет пен әлеуметтік желіден сақтану шараларын жетілдіру, қоғамдағы кері ағымдарға қарсы тұратын бірыңғай иммунитетті қалыптастыру болып табылады. Расында да еліміздің амандығы, тыныштығы үшін оның шекаралары дегенде міндетті түрде өзге мемлекетпенен болған шекараларымыз емес. Бәлки сіз бен біздің руханиятымызды, сіз бен біздің бар болмысымыздың шекараларын да бақылау, солардың дұрыстығын сақтай білу, бұл да үлкен еңбек. Осының маңыздылығы жайында кішкентай ғана тоқталып өтсем деймін. Бұрын дәстүрлі дін деген сөз болған емес. Бұл термин сөз соңғы кездерде ғана келген мұқтаждық пенен пайда болған термин сөз. Яғни пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәламнан да немесе басқа да бір соңынан келген ғалымдардан да дәстүрлі дін, дәстүрлі емес дін деген ұғым келген емес. Неге мұқтаж болдық бұл сөзге? Себебі дәстүр деген сөз біздің ханафи мазхабымызда әдет ғұрып дегенді білдірсе, енді біз қазақ тіліне жақындау келсек, сол әдет ғұрып салт дәстүрді негізі ханафи мазхабымыз қолдайды. Және шариғат үкімдері алынуы керек болған нүктелердің көз бұлақ көздерінің бірі деп біледі. Елбасымыз айтып кеткендей, біз сүннит ағымындағы және оның ішінде діни шариғат мектептерінің ішінде ханафи мазхабын ұстанушы болған мұсылманбыз. Ендеше осы шекараны ол кісі айдан да күннен де алып отқан жоқ. Бұл шекараны ата-бабамыздың ұстанған дәстүрінен, ата-бабамыздың әу бастан алып келе жатқан қолма-қол атадан балаға беріп келе жатқан мирасынан алып отыр. Оған Машхур Жүсіп Көпеев сияқты, Шәкәрім сияқты, Абай сияқты, тағы да басқа, тіпті бес ғасыр жырлайды деген атақты кітаптың да ішінен де біз дәстүрлі дініміздің айғақтарын табамыз. Семинар тренинг жұмысына белгілі дін танушылар, қалалық аудандық ішкі саясат бөлімдерінің басшылары, дін саласына жауапты қызметкерлер, КМДБ Түркістан облысы бойынша өкілі, аудандардың бас имамдары қатысты. Орта мектептердегі зайырлылық және дін тану негіздері пәнінің мұғалімдерін басын қосты. Діни экстремизм, терроризммен біз мына жұмыс жасап жатқан кезде көбінесе соның салдарымен, оның қоғамға келтірген зардаптарымен күресуге шұғылданамыз. Оның соған итермейтін діни экстремизм терроризмге себептерді жоюға өзімізге мән бермей жатамыз. Қазір біздің мына күресіміздің дін істері басқармасы болсын, дін мәселелері зерттеудің орталықтары болсын, оңалту орталықтары болсын, қылмыстық атқару жөніндегі мынау теологтардың, ішкі істер саласындағы теологтардың бәріміздің жұмысы негізінен осы зардаптармен, салдармен күресуге арналады. Егер біз тек қана осы салдармен күресуді жалғастыра беретін болсақ, онда біздің мемлекетіміздің қауіпсіздіктің күн тәртібінде экстремизм мен терроризм деген мәселе алдағы 40-50 жылда күн тәртібіне түспейді деген сөз. Мемлекеттің қаржысының белгілі бөлігі осы салаға арналып жатыр қазір. Егер бұл мәселені біз шешетін болсақ, осы салаға бөлініп отырған қаражат бәлкім әлеуметтік салаға, білім саласына, басқа да мемлекетімізді дамытатын көркейтетін салаларға бөлінуі мүмкін еді. Бірақ біздің қазір ең үлкен проблемамыз осы зардаптармен, салдармен күресуге күшімізді жұмсап жатырмыз. Себептерін жоюға мемлекет ештеңе істемеді деп айта алмаймыз, бірақ дегенмен қарқын бәсең біздің қазір күресімізде. Мен қысқаша ғана себептеріне қазір тоқталмақшымын. Діни экстремизм, терроризмнің итермейтін көптеген факторлары бар. Соның негізінен төртеуіне тоқталмақшымын. Бірінші
психологиялық факторлар, екінші әлеуметтік факторлар, үшінші саяси факторлар, төртінші діни факторлар. Психологиялық факторлар ретінде негізінен мына мәселелер айтсақ болады. Ой өрістің дұрыс жетілмеуі. Мынау діни радикализмге ұрынған азаматтардың олармен жаңалықты жұмыс жасаған кезде біздің көзіміз жеткені көпшілігінің ой өрісі дұрыс жетілмеген. 100% деп айта алмаймыз, бірақ жартысынан көпшілігі мектепте дұрыс білім алмаған, отбасында дұрыс тәрбие алмаған, қоғамдық ортасы, араласатын ортасы дұрыс емес. Яғни ол мәселелер адамның ой өрісінің дұрыс жетілмеуіне әсер етеді. Психологиялық ауытқушылыққа ұрынғандар бар. Ішінде отбасы бақытын сезіне алмағандар, қылмыс жасап, одан арылу үшін діннен жұбаныш іздеймін деп діни радикализмге ұрынғандар. Біздің қазір ең үлкен факторлардың бірі, біз осы деп айта аламыз. Индивидтің қоғамдағы өз орнын таппауы, тағдыр тауқыметін тартып, психологиялық күйзеліске түсу, мүшіскен адамдарынан радикалды болу арқылы кек аламын деп ойлау, дінге бет бұрам деп рационалистік пайымнан айырылып қалу. Бұл шараның артын ала Түркістан облыс прокуратурасының басшылығымен Қазақстан халқының радикалдануына ішкі және сыртқы факторлардың ықпал етуін төмендету тақырыбында облыстық семинар өткізілді. Семинарды Түркістан облысының прокуроры Нұрғалым Мәжитұлы Әбдіров ашып жүргізіп отырды. Облыстағы 723 мешіт қызметшілерінің білім деңгейі алаңдатушылық туғызып отыр. Мысалы, 712 имамның 128-нің жоғары білімі бар болса, 73-нің білімі арнаулы орта, ал қалған 511 немесе 71% имамдар шайылық курстан ғана өткен. Дін қызметкерлері тарапынан теріс ағымдағы тұлғаларға дәстүрлі ислам діні талаптарын түсіндіру кезінде біліктерінің жеткіліксіздігі кері әсер ететіні белгілі. Ал олар оған білім жағынан басымдық көрсетеді. Сонымен бірге көпшілік имамдардың араталық тәжірибелерде аз екендігі байқалады. Осы мән-жайларды ескеріп, имамдардың біліктілігін арттыру мақсатында осы семинарды ұйымдастырып отырмыз. Семинарда сөз алған Түркістан облысы әкімінің орынбасары Ұлан Тәжібаев, Түркістан облысы прокурорының бірінші орынбасары Артықбай Пашаев дін саласындағы тұрақтылықты қамтамасыз ету тақырыбында баяндама жасады. Ертеде бір ғалым болды, бірақ өкінішке орай көзі соқыр. Алла Тағала оған ешқашан көруді нәсіп еткен жоқ. Бірақ ол кісі дінді. Арадан уақыт өтеді, ғалымдық дәрежеге жетеді, ғылым білімді үйренеді. Барлығын естумен, барлығын сипап көру сезімімен ол жетеді. Бірақ көру қабілеті оны Алла Тағала алып қойған. Бір күні Алладан сұрайды, Құдай, кішкентай ғана уақыт бер, көзімді ашып қарайын, бір сенің бір нығметіңді, сенің дүниеңді көрейін дейді. Далада отырып Құдайдан сұрайды. Содан Құдай Тағала сол ғалымның, сол тақуа кісінің несін, дұғасын қабылдады. Көзін ашады, ашқан кезде далада отырады, тауықты көреді. Құдайдың құдіреті қайтадан көзі жабылады болды. Өмірінде бір ақ рет көзі көрген дейді, тауық көрген ғой ол кісі. Сөйтіп олар басқа кісілерге сұрайды ғой, тіл қандай болады, сиыр мынандай болып жатыр, жылқы десе, бәрінің тауықпен өлшейді екен. Ол тауықтан қандай размері, үлкен ба, кіші ма жаңағы, тауық сияқты сыртында жүні бар ма, тауық сияқты жаңағы екі аяқпен жүре ма, төрт аяқ ма деген сияқты нәрсе, барлығын тауықпен өлшейді екен. Біздің дін саламыздағы мәселе осыған ұқсап келе жатыр қазір. Біз кішкене неғылып жатырмыз, тар аяда, бір кішкене аудиторияда есептеп, болмаса жаңағы еркебұлан ағамыз айтып отыр ғой, бір ахилармен, сәләфилермен ғана жұмыс істеймін деп жоқ. Бұл дін, жаңа айттық қой сөздің басында, үлкен халықаралық мәселе. Бүгінгі тақырыпты да мен прокуратура қызметкерлеріне жеке өз басым алғысымды білдіремін. Себебі ішкі және сыртқы факторлардың әсер ету мәселесі халықаралық мәселе. Сондықтан мен осы дін саласында мемлекеттік саясат және біздің мемлекетіміздің осы дін саласында тек қана Қазақстанда емес, әлемде қандай қызметтерді атқарып жатқандығына мен сіздерге осы слайд жұмыстарымен жеке таныстырғым келеді. Баяндамашылар семинардың мақсаты ретінде еліміздегі діни тұрақтылықты қамтамасыз ету, мемлекеттің зайырлы қағидаларын нығайту, жастар арасында ішкі және сыртқы факторлардың ықпалын азайту тұрғысында пікірлерін ортаға салды. Қожа Ахмет Яссауи атындағы ХТУ Яссауи тану ғызи директор Кенжетай Досай халықтың радикалдануын алдын алудағы дәстүрлі діни танымның маңызы тақырыбына тоқталды. Имамға біз көп жүк артамыз, имамды сынаймыз, имамды білеміз, бірақ сіздерден артық біз таба алмаймыз.
Бірақ мәселе мынада, бауырлар. Мына бүгінгі біздің мемлекет, мемлекеттің негізінде қазақ мәдениеті жатыр. Қазақ мәдениетінің мазмұнында ислам діні жатыр. Ал енді біздің мемлекет зайырлы мемлекет. Зайырлық деген қалай түсіну керек? Соны түсіндіретін бірінші адам ол имам. Бірінші адам имам зайырлықтың екенін түсіну керек. Себебі өздеріңіз білесіздер. Сырттан келген жат ағымдардың террористік, экстремистік, радикалдар тұрғыдағы, танымдағы бауырларымыз зайырлықтың өзін түсінеді. Зайырлық дегеніміз не дейтін болсаңыз, ол атеизммен түсіндіріп жатады. Немесе дінсіздікпенен түсіндіріп жатады. Осының барлығына диалог сұхбат жасайтын кім? Ол имамдар. Сұхбаттың басында сіздер барсыздар. ҚМДБ Шымкент қаласы бойынша өкіл имамның орынбасары Еркебұлан Қарақұлов радикализмге үгіттеуші діни ағымдармен жұмыс жасаудың әдіс-тәсілдері туралы баяндады. Семинар жұмысына облыс аумағындағы діни бірлестіктер қызметкерлері, құқық қорғау органдарының және қоғамдық даму басқармасының қызметкерлері, баға өкілдері қатысты.